Яқупның mеktubi Бірінші бап Яқуп алланың ве рабби иса месихнің құлы дүниядa дарқалған еудилернің он екі қабилесіне селям алейкум дін қардашларым чешіт түрлі сынавларға оғрағаныңызда чоқ қуваныңыз. сіз білесіңіз ке, иманыңызның сыналғанындан сабыр доға сабыр есе бұл берекет кетірсін о вақыт сіздер еш шейден ексік олмайып ер тарафтан яқшы ве құсырсыз ола жақсыңыз егер біріңіздің икметі ексік олса алладан істеңіз ве алла сізге икмет берір алла опкелемейіп епсіне боллықнен бере ләкин адам шубеленмейіп иманнен істесін Шубеленген адам елнен көтерілген ве анда мында айдалған деңіз далғасына ошай бойлы адам раббиден бір шей алмаға ұмыт етмесін оның ақылы екіге бөлінген о бүтін ішлерінде де бұны де башқасыны істей фұқаре дин қардаш өз фұқарелігінен мақтансын chunki о Алланың көздерінде yuksеk бір севиеде ола Бай дин қардашы да мақтансын, чүнке о біле ки, Алланың оғынды ашағы алда ола ве чол чичегі кебі ек ола ажақ. Күнеш чықып, яқыжы сычағынен отларыны құрыта, чичекнің япрақлары түше ве дүлберлігі жойыла, бай адам да бойлы, оз ешлері ічінде құрып қала жақтыр. Неде бақтылыдыр сынавға даянған адам, Сынавдан кечкен соң, о тач кібі, әбеді яшайышны ала жақ. Алла бұ мүкафатны оны сөзгенлерге бермеге сөз берді. Сынавға оғырағанда, «Ич мені Алла елдан ұра демесін, Алланы яманлықнен елдан ұрмақ мүмкін дегіл, Алла өзі де, ич кімсені ұрмай». Ләкин әр кес өз істеклерінен елдан ұрыла, алданып кеті. Сон істек әп артып гунаға алып кетірі. Япылған гуна исе адамны өлімге алып кетірі. Севімлі дин қардашларым, алданмаңыз. маңыз. Әр бір яқшы ве мүкеммел бақшыш юқарыдан, коклердекі ярықларыны яратқан бабадан келі. О, денішіп тұрған көлгеге ошамаз, Ич бір вақыт деңішмес. Алла істеп, Ақиқат сөзі ярдымынен бізге яшайыш берді. Біз оның яратқанлары арасында арасында бірінші еріні ала жағымызны істеді. Севімлі дин қардашларым, Бұны ақылыңызда тұтыңыз Әр бір адам диңлемеге азыр о'лсын айтмаға исе ашықмасын. ачуланмаға да ашықмасын Ачуланған адам Алла істеген инсафлы ішлеріні япмазды. Шының ічін эр бір арамлықтан ве дүнияда чоқлашқан яманлықтан вазгечіңіз. Алла үрегіңізге қойған сөзіні алчақ гонүллікнен қабыл әтіңіз. Бұ сөз жанларыңызны құтарабілі. Алланың сөзі бұйырған шейлеріні бежеріңіз. Оны тек әшіткен, ама бежермеген адамлар алдаталар. Сөзіні dinglagan ама бежермеген адам өзіні көрген көрген адамға О О өзіне бақа, амма кеткенінен бетін насыл o'лғаныni бірден unuта Амма алланың азатлық берген құсырсыз қануныны ғайретнен оқыған ве оны тұтқан адам әр бір япқан ішінде бақтлы олачақ. о әшіткен ве ұнытқан адам дегіл діңлеп бежерген адамдыр. Ким өзіні диндар сайса, ләкин тіліні тұтып оламаса, о, өз өзіні алдата, ве оның диндарлығы боштыр. Ләкин беля күнлерінде тұл қадынларыны ве өксізлеріні бақсаңыз ве бұ дүнияның арамлықларындан сақлансаңыз, сізің диндарлығыңыз Алла-бабаның қозы оғында теміз ве құсырсыз олачық. yяqub 2-бап Аға қардашларым, шуретлі Раббиміз иса месихке иман етіп адамларының епсіне бір бақыңыз егер сізің то'плашуыңызға алтын юзік ве палы урба кейген бір адам кірсе, эм кирлі урбада фуқаре бір адам да келсе ве сізлер паалы урба кейгенге бақып бұйырыңыз төрге отырыңыз десеңіз Фұқареге исе, сен ой ерде тұр, яда шу ерде аяқларым астында отыр десеңіз, сіздер адам айырып, яман ниетінен сут әтмейсіз мұ? Севімлі аға қардашларым, діңленіз, бұ дүнияның фұқарелеріні сайлаған Алла өзі дегілмі? О, оларны иманда зенгін япты ве севгенлерге сөз берілген падишалығыны берді. Ләкин сізлер, Фұқареге ұрметсізлік көстересіз, сізлеріні қийнаған, судқа чекіп алып барған байлар дегілмі? Сіз адланған эйі месіқнің адыны яманлаған олар дегілмі? Языда, «Яқын адамны өзіңні севгенің кібі сев» деп бұйырылған, «Егер падишаның бұ эміріні бежерсеңіз яқшы япасыңыз». Амма адам айырсаңыз, guna yopasыңiz va allаning бозып, bozib qabatli oлаjaкsыңiz Кім qonunni толысынен бежерсе, амма тек бір шейде гуна япса, о бүтін qаnunni бозған кебі қабатлы ола Айле садықлығыны бозма деген алла да адамның жаныны алма деді. Егер сен айli садықлығыны бозмасаң, амма адамның жаныны алсаң, eb бір qonunni бозған адам оласың. shuning uchun лаф etganingizda әрекет arakет азатлық берген берген qonun бойынша суд etiлежегіңізnі ұнытпаңыз мерамет костермеген адам мераметсізликнен суд этілежек мерамет ісе үкімден үстүн келе аға қардашларым егер бір адам иманы ақында айтса Амма xayrli ішлер япмаса, бұның не файдасы бар? bo'yli иман оны құтарып олырмы? бір иманлы ақайның яда қадынның кимеге ұрбасы ве күнделік ашы олмаса біріңіз оларға аман есен барыңыз қызыныңыз тойған же аш ашаңыз десеңіз ләкин оларның беденіне керек олған шейіні бермесеңіз бұның не файдасы бар Бойледе иман егер иман еткен адам хайырлы ишlерni япмаса, оның иманы өзі өлідір. Амма бірісі сенде иман бар менде есе хайырлы ишлер бар демек мүмкін Маңа хайырлы ишлерсіз иманыңны көстер, мен исе саңа өз иманымны ишлерім ярдыменен костеррім сен алланың бір олғанына инанасың до'g'ры япасың, амма шейтанлар да инаналар ве қорқудан қалтырайлар. Эй ақылсыз адам, ішлерсіз иман файдасыз олғаныны аңламайсың ма Дедеміз Ибраим құрбан еріне исхақ оғлыны бағылап кетіргенде өз қайырлы ішлерінен ақланды. Көресің мұ, қайырлы ішлерінен бірлікте оның иманы арекет етті ве ішлері ярдымынен құсырсыз олды бойлы етіп Ибраим Аллаға иман етті, ве Алла тарафындан бұ оңа инсафлық деп сайылды, язылғаны еріне келді ве ибраим алланың досты олып адланды Аңлашыла ки, адам тек иманынен дегіл өз хайырлы ішлерінен ақлана. ороспы рахавнен де бойлы еді о шерні гізліден көзеткен Исраиллілеріні қабыл етіп оларға башқа yo'лldan қачып құтылмаға ярдым етті ве бұ хайырлы иsи іші үчuн ақланды. жансыз беден o'лi олғаны кiбi хаyрлы ишлерсіз иман да олудыр. яхуб үчінчі бап аға қардашларым, сізің араңыздан о'жа чоқсы арекет етмесін. Білесіңіз билесіңizki жалар о'жалар qатtiжа сuт etiлежекmиз Эпіміз чоқ яңлышамыз. эгер бірісі лаф еткенде қабаат қазанмаса, о құсырсыз адам ола ве бүтін беденіні тұта біле. Біз атны бойсындырмақ үчін ағзына yюгеннi тақамыз ве оның бүтін беденіні идаре etемiз бақыңыз гемелер де пек балабан олса да күшлі еллер ярдыменен айдалса да кемежінің көңлі қайсы тарапқа бармаға істесе оларны кічкене бір дүменнен о тарафқа да идаре ете. Тілде де ойле беденнің күчік бір мүчесі олса да пек чоқ мактана бақыңыз кичкене бір не қадар бүyюк орманны яка тіл де бір атештір, башқа мүчелеріміз арасында яманлыққа толы дүния кебідір. О, бүтін беденімізні арамлай, жәннемден алевленіп, о, бүтін яшайыш еліні яқа. Адам әр бір айван, құш, ер юзінде сүйрекленген мақлуқны, әмді деніз мақлуқларыны бойсындыра ве әнді бойсындырды. Амма кімсе тіліні бойсындырып оламаз, о, анда мында чапқан яманлықтыр, өлдiржi зерге толудiр тилимизнен биз рабби ве алла бабаны мақтаймыз, тилимизнен де аллага ошатып яратылган адамларны каргаймыз мактав ве қарғыш бір а'ыздан чыка аға кардашларым бойле олмамақ керек Бір чокрактан татлы ве тузлы suf чiqib олурмi Аға кардашларым инжір терегі зейтун яда үзім асмасы инжір беріп олырмы, тұзлы чоқырақ да татлы су бермес. Араңызда ақылы ве аңлаған адамлар бармы, олар алчақ гонүллікнен ве аңлавнен япылған яқшы арекетлеріні ве ішлеріні көстерсінлер. Лякен егер үрегіңізде қара пақылық ве тек озыны түшінув олса, ақыллы олғаныңыз аққында мақтан маңыз ве ақиқатыны рет етмеңіз. Бөйле икмет юқарыдан дегіл, дүниядан, адамлардан ве шейтандан келе. Қайда пақыллық ве тек озыны түшініп олса, о ерде тертіпсізлік ве әрбір бір ярамазлық пейда ола. Юқарыдан келген икмет исе, бірінжіден теміз пақ, сон тынчылық север, емшақ, сөз діңлеген мераметке ве хайырлы ішлерге толы теміз юреклі ве адамларны айырмаған икметтір тынчылық аманлық яратқан адамлар инсафлы берекетні берген ұрлықларны тынчылықнен дарқаталар яқуб төртінші бап араңыздакі қавға ве давалар қайдан чықа, беденіңізді жең еткен істеклеріңізден дегіл мі? Сізді олмаған шейлеріні істейсіз, адам өлдіресіз ве пақылайсыз, амма да алып оламайсыңыз, көтеклешесіз ве жең етесіз, сізлерді іч бір шей йоқ, чүнкі Алладан істемейсіңіз. Істейсіңіз ве алып оламайсыз, чүнкі яқшылық үчін дегіл, Оз истеклеріңізні бежермек үшін істейсіз. Эй, Алладан вазгечкен адамлар, дүнянен дост олғаны Аллаға душман олғаныны білмейсіз мі? Шуның үшін дүнянен дост олмаға істеген адам Аллаға душман ола. Фікірлеріңізге көре, языда язылған сөзлер, Алла ічімізге қойған рух бізні тек озы үшін істей деп бошына язылған мұ? Амма о, бізге дазияды әйілікні бері. Бойлеліктен языда айтылған ке, Алла қопайларға қаршы чықачақ, алчақ гонгілілерге ісе ейлік япачақ. Шуның ічін Аллаға бойсыныңыз, шейтанға қаршы чықыныз, ве о сізден қачар. Аллаға яқынлашыңыз, ве о сізлерге яқынлашыр. Эй, гуналылар, қолларыңызны юыңыз. Эй ә, ақылы бөлінген адамлар, үреклеріңізні темізленіз. Кедерленіңіз, окырып ағлаңыз, күлкіңіз ағлавға, құванчыңыз қасеветке айлансын. Раббінің оғынде алчақ гонғылі олыңыз, ве о сізні Аға қардашларым, бірі біріңізні яманламаңыз, өз аға қардашыны яманлаған, яда оны сұт еткен адам, Алланың қануныны яманлай Ве қанунны сұт ете, Егер сен қанунны сұт етсең, Сен қануныны бежермекнің еріне Сұт әтіжі оласың Лякін тек бір қанун яратыжысы Ве сұт әтіжі бар О, ем құтара, әм де ете біле Я сен кім оласың? Башқа адамны не үчін сұт етесің. Энді мені динленіз Базыларыңыз, бүгін яда ярын бір шеерге барып о ерде бір ел яшап алыш веріш япып файда көрерміз дейсіз сіздер ярын не олажағыны білмейсіз де яшайшыңыз өзі недір бір ан ішінде пейда олып ғайып олған буф кебідір бұның еріне бойле айтыңыз егер рабби қысмет етсе біз яшармыз ве бойле бойле ішлер япармыз Сіз ісе шымды мақтанасыз, бұрын көтеріп үресіз. Әрбір бойле чақлық ямандыр. Демек, кім хайырлы іш япмаға керек олғаныны біліп япмаса, гуна қазана. яқуб 5 бап Эй байлар, шымды сізлер дингленіз. Башыңызға түшежек белялардан оқырып ағлаңыз байлығыңыз чүріп кеткен ұрбаларыңызны сүме ашаған алтын ве тот басқан бұ тот сізге қаршы шаатлық етежек ве беденіңізні атеш кібі ютачак сізлер соңки күнлерде байлық топладыңыз тарлаларыңызны орған ұрғатлардан қазанчыны тұтып алдыңыз диңлеңіз олар ағлайлар де орақчыларының ағлавлары ордулар раббисінің құлақларына еткен. Сізлер ер юзінде кейф ве боллық ічінде яша едіңіз, санки құрбан күніне өзіңізні пек беследіңіз. Сіз қабаатсыз адамны қабаатлап өлдірдіңіз, ойсе сізлерге қаршы чықмады. Аға қардашларым, Раббінің қайтажағына қадар сабыр етіңіз, бақыңыз, топрақны ішлеген адам топырақның қиметлі берекетіні беклей. Күз ве бар яғмұрлары яға жағына ишанып сабыр еті. Сізлерде сабыр етіңіз, үреклеріңізні күчлештіріңіз, чүнкі Раббінің кележегі яқынлаша. Аға қардашларым, қабаатлы олмамақ ічін бірі-біріңізнің үстіне шикайет етмеңіз, Бақыңыз, сұт етіджі қапы күнде тұра. Аға қардашларым, Раббінің адындан лаф еткен пейғамберлерінің азабы ве сабыры сізлерге мисал олсын. Соңына же сабыр еткенлеріні біз бақытлы саямыз. Ейіпнің сабыры аққында ешіткенсіз ве соңында Рабби нелер япқанını білесіз. Рабби пек мераметлі ве шефқатлыдыр. Ең евелі аға қардашларым, не кок, не ер, Не башқа бір шейнен ант etmеңiz qabааtli o'лmamoq үчін эбет олған ерде ебет сoйлaңiз yo'q олған жерде жоқ сөйлaңiз егер араңыздан бириси чекишсе дуа eтсин эгер бириси бахтлы олса мақтаулар йырласын. егер сізлерден бириси хаста олса иманылар жемиетiнiң ақсақалларыны чағырсын олар рабbining адынен оның үчін дуа o'qisinlar va хаста адамға зейтін яғыны сүрtsinlaр иманnеn оқылған дуа хастаны тедавейлер. рабби оны аяққа көтерер егер хаста гуна япқан олса рабби оны бағышлар бойлеликнен тедавиленмек үчүн бірі-біріңізге gunolарiңizni айтыңыз ве бірі-біріңіз uchun дуа етіңіз инсафлы адамның дуасы чоқ шей япа біле. Ильяс бізге ошаған бір адам еді. Яғмұр яғмасын деп, о ғайретнен дуа оқыды. Ве ер юзіне 3 ил 6 ай девамында яғмұр яғмады. Сон о кене дуа еткенде, көктен яғмұр яғды ве топрақ берекет берді. Аға кардашларым, Егер сізлерден біріңіз ақиқат жолындан ұрылса, ве бір кімсе оны кені ақиқатқа қайтарса, біліңіз ки, гунакарны яңлыш жолындан қайтарған оның жанын өлімден құтарыр ве чоқ гуналарының бағышланғанын кетірір.